Астана келіссөздері Сирияда қауіпсіз аймақтар құру туралы келісім елдегі қақтығыстардың бәсеңдеуіне сүбелі үлес қосты. Бұл туралы Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған Ресей президенті Владимир Путинмен кездесуінен кейін мәлімдеді. Мемлекет басшылары Шам еліндегі жағдайды ұзақ мерзімді тұрақтандыру мен дағдарыстың саяси жолмен реттелу үшін күш-жігерді арттыру керек екеніне тоқталды. Астана келіссөздері және деэскалация аймақтары Сириядағы қан төгісті азайтуға зор үлес қосты. Осы орайда Сириядағы дағдарысты саяси жолмен реттеуге негіз пайда болды.